Білім беру саласын цифрландыру туралы ата-аналардың ойы қандай? Бұл сұраққа Нұр-Султан қалалық ата-аналар қауымдастығының төрайымы Гүлнар Омарова жауап береді. Ол бізбен қазір тікелей байланысқа шықты. Гүлнар ханым, қайырлы таң. Сіз ата-аналармен тікелей жұмыс жасайсыз. Соңғы жылдары салада біраз реформа болды. Жаңашылықтар көңілден шығады ма? Әрине, жаңашылдық ол уақыттың талабы, ол болу керек. Бірақ сол жаңашылдықтарды мектептерде қалай өткізіп жатыр, не болып жатыр? Сол мәселе туралы біз шынайы ақпарат беруіміз қажет деп ойлаймыз. Әрбір мектеп директоры болсын, ұстаз болсын, ол өзінің жағдайының барын қандай екенін шынайы айту керек. Айталық, мұны қазір неше түрлі STEM лабораториялар, робототехника барлығы, мен мектептер жабдықталды деп айтамыз, сондай ақпарат береміз. Ал сол STEM лабораторияларға қаншалықты, қанша бала барады, олардың қабілеттерін бәрін қарай аламыз ба? Тек қана 30, көп болса бір 40-50 бала баратын шығар. Қалған неше мың баланың мүмкіндігі бар ма сол лабораторияларда жұмыс істеу, жоқ па? Жалпына интернеттің мүмкіндігін пайдаланып жатырмыз ба? Осы Елорданың өзінде көптеген проблемалар бар. Кейде интернеттің дұрыс болмауынан, кейде интерактивті тақталардың жұмыс істеумеуінен, компьютердің бар жоғын қалай жұмыс істеп жатыр, қанша баланың онымен жұмыс істеп жатқанын, соны біз шынайы ақпарат беруіміз қажет. Үндемей тек қана барлығы жақсы деп айтқанын көрі, біз шынайы ақпарат беріп, және де соны әкімдер дұрыстаса деген ойым бар. Біз кез келген мәселені осы бірге ата-аналар болып, ұстаздар болып осы мәселелерді қарастырып, қамқоршылық кеңестер болсын, басқа зиялы қауым болсын, солардың біз ойын тұжырымдап, содан кейін бір шешімге келетін болсақ, сонда ғана жұмыс оңтайлы болады деп айтамыз. Қазіргі уақытта біз айтып жатырмыз, балаларға, әрбір балаға ақша төленіп жатыр жеке басына деп. Бірақ сол қаражатты қалай жұмсап жатырмыз, оны дұрыс пайдаланып, балаларға дұрыс жағдай жасауымыз қажет. Соңғы кезде енгізілген жаңашылдықтың тағы бірі электронды күнделік. Қалай ойлайсыз, журнал қаншалықты тиімді, ыңғайлы? Өзіңіздің де мектеп жасындағы балаларыңыз бар, қаншалықты ыңғайлы деп ойлайсыз? Жалпы мына күнделік деген электронды ол өте жақсы ғой. Уақыт заман талабына балалар онымен пайдалануға қажет, ата-аналар да қадағалауға қажет. Барлық ақпаратты біз күнделікті мұғалімнің айтқан ақпаратын сол жерден аламыз. Бірақ көбіне осы ұстаздардың айтып жатқаны, әсіресе сырт жақтағы ұстаздардың айтып жатқандары интернеттің қолайсыз болып жатқаны, сандық интернеттің кейбір жерлерге жетпеуі сол енді көңілді қынжылтады. Жалпы балалар деген олар бізден гөрі кішкене ақпараттыға да, басқа жаңашылдыққа да жаны құмар ғой. Олар өте оны жақсы қабылдады деп ойлаймын. Және де қандай олқылықтардың бар екенін бізде соны шешуіміз қажет. Өйткені әрбір атана тек қана мектепке барлық тәрбиені жүктеп қоймай, әрбіреуіміз жауапкершілікпен қарап, сол интернеттің болсын, басқа сабақтың қандай болып жатқанын біз қадағалауымыз қажет деп ойлаймын. Жалпы сандық цифрлы осы мүмкіндік дұрыс пайдалануымыз қажет. Ал балалардың өздері осы сандық технологияның пайдасын көріп жатыр ма? Әрине, сандық технологиялардың пайдасын көріп жатыр. Олар, мысалы, қазір бұрын біз тек қана осы өзіміздің елімізбен ғана шектеліп қоятынбыз. Қазір балаларға барлық айталық мүмкіндіктер бар, дүниенің төрт жағына барып оқуына, білім алуға мүмкіндіктер бар. Сондықтан ол ақпаратты дұрыс пайдаланып, дұрыс алып, сонда ғана олар болашаққа жолы даңғыл болады деп ойлаймын. Гүлнар ханым, жауабыңызға үлкен рахмет. Бізде студияда қонақта болған Нұр-Султан қалалық ата-аналар қауымдастығының төрайымы Гүлнар Омарова. Тақырыптарға жалғастырсақ.